Жаңа оқу жылының басталуына 20 күндей уақыт қалды. Бірақ облыстағы 3 бірдей мектеп 42 оқушыларды қабылдай алмауы мүмкін. Депутаттар облыстық мәслихаттың кезектен тыс 22-ші сессиясында осы мәселені көтерді. Күн тәртібіндегі бірінші мәселе бюджетті нақтылауға арналды. Сондықтан депутаттар өз аймақтарындағы проблемаларды көтеріп, қаржы бөлінуін сұрады. Әсіресе білім саласына қатысты түйткілдер көптеп көтерілді. Мәселен, Қазалыда 300 орынға лайықталып салынған жаңа мектеп оқушыларды уақытылы қабылдай алмауы мүмкін. Расымен аз уақыт қалды, сондықтан депутаттар арнайы комиссия құрып, мәселені Қазалы ауданына барып шешуге уағдаласты. Ал облыстық мәслихат депутаты Жангелді Сқақ Жалағаш ауданындағы Аққұм ауылындағы 100 орындық мектептің құрылысы баяу жүріп жатқандығын айтты. Бірінші қыркүйекке тапсырамыз деп маған құрылыс басқармасы айтып еді, бірақ ол сол тапсырылмайын деп тұр. Себебі әлі оған ешқандай құрал жабдықтар толығымен қамтамасыз етілмеген. Ол енді кемінде менің есебім бойынша ол 90-ға кетіп қалуы мүмкін. Сонда біз 100 орындық мектепті ондай бүкіреміз. Қаржы емес, ол жерде бөлінетін, ол қаржы неге бөлінбей, мекемелерге қаржы бөлінбей, айлық бөлінбей, олар жұмысын тастап кетіп жатыр. Соған байланысты ол жерде қазір жұмыс істеп жатқан 3 адам. Облыстағы апатты мектептің саны 2-ге жетуі мүмкін. Халық қалаулылары Жаңаорғандағы нөмірі 169 мектептің қабырғасы қақырайып, іргесі үгітіліп тұр дейді. Тиісті сала мамандары мәселенің анық-қанығын анықтау үшін арнайы сараптама жүргізетін болды. Жалпы тұрақты комиссия отырысында суға, жолға, құрылыс нысандарына қатысты мәселелер көптеп көтерілді. Оның кезінші арты отырылды, ертең басталады дегеніне қазір 2 жыл болды. Комиссия құрылды үшін ана жерде түйе аласың адамдар қалып. Кездесу бере аласың, сізге неше рет айттым, көмектесу үшін апайды. Соған құдан күші құлады, сіз әкетін әкіліп берді. Ең білмейміз, бұл еліге жүрді, әр айдың аяғында қалып, 28-інде болайдың департаменті білмейді. Не айтамын болады? Олама болмаса болмайды, айтаршы. Осылайша депутаттар елге қарайтын бетіміз жоқ деп күйініп отыр. Құрметті депутаттар, бұған сөзсіздікпен қалай? Тиісті управлениелермен, тиісті депутаттармен жұмыс жасап, бүгінгі күннің ең өзекті мәселесіне біз қойып отырмыз. Ең өзекті деген мәселе бүгінгі күнге. Әрине басқа да өзекті мәселелер бар, бірақ ол новый инициатива болғанмен кезек кезегімен келеді. Ал 18 жылдың тиісті ақшасының барлығы депутаттардың ұсыныстары бойынша, тиісті басқармалардың ұсыныстары бойынша 17 жыл декабрьде біз қойдық. Олар ешқандай управление айта алмайды, маған мынандай ақша бермеді. Ол енді әрине қаржының көлеміне қарай. Тұрақты отырыста күн тәртібіндегі мәселелерді жан жақты талқылаған депутаттар мұнан соң сессия отырысына кірісті. Алдымен бюджетті нақтылады. Одан кейін мемлекеттік жекешелік әріптестік жобалардың тізімін бекітті. Цифрландыруды жүзеге асыру бойынша жаңадан басқарма құруға келісімдерін берді. Сондай ақ бірауыздан 2008 жылы қабылданған қаланың бас жоспарына өзгеріс енгізуді мақұлдады. Сессия барысында облыстық мәслихаттың шешімімен облыс бойынша тексеру комиссиясының төрағасы ауысты. Осыған дейін бұл лауазымды атқарып келген Қамбарбек Мүбәракевтің мерзімі келуіне байланысты қызметінен босатылды. Ал енді бұл қызметті Сәуле Құлымбетов атқаратын болады. Тажмұрат Әлжан, Талғат Сыдықов, Төрхан Қожахметов, Қызылорда телеарнасы.